Қайырлы кеш, құрметті көрермен. Эфирде сіздермен сауда алаңы бағдарламасы және оның жүргізушісі мен Дияр Азов. Коронавирусты жұқтырғандар санының өсуі және экономиканы қалпына келтіруге қатысты жаһандық қауіптер аясында қор нарығының жергілікті индикаторы бүгінгі сауда қорытындысы бойынша кішігірім төмендеді. КСЕ индексі 0.25%-ға төмендеп 2400 пунктке теңесті. Индекс қоржындағы акциялардың жартысы жасыл сызықта саудаланды. Өсу үшін Халық банктің қарапайым акциялары бастады. Бір акциясының құны 0.1%-ға қымбаттап 128 теңгені құрады. Банктің жаһандық депозитарлық қолхаты Лондон қор биржасында Нұрсұлтан уақыты бойынша сағат 16:00-де 2%-ға төмендеп 12 доллар 3 центке тең болды. Бұл ұлттық банктің бүгінгі ресми бағамы бойынша 124 теңгені құрайды. Қаржы нарығына келетін болсақ, мемлекеттік құнды қағаздармен жасалған бір күндік репо операциясының табыстылығы 1% пунктке артып, жылдық ставкасы 7.8%-ді құрады. Ал бір күндік доллар своптары өзгеріссіз қалды. Жылдық ставкасы 7.4%-ға тең болды. Теңгелік өтімділікті тартудың жалпы көлемі бір күнге 305 миллиард теңгені құрайды. Бұл өткен сауда сессиясымен салыстырғанда 7%-ға төмен. Валюта нарығында сейсенбінің сауда қорытындысы бойынша ақш долларының ресми бағамы 89 теңге арзанды 412 теңге 55 теңге тұрақтады. Жалпы сауда көлемі 98 миллион ақш долларын құрайды. Мұнай бағасының төмендеуінен кейін теңге шетел валюталарына қатысты өз позициясын жоғалтуда. Нұрсұлтан уақыты бойынша сағат 15:30 шамасына Brent маркалы мұнайдың қыркүйектегі бағасы бареліне 43 доллар деңгейінде саудалануда. Кейбір елдерде енгізілген жаңа карантиндік шараларға қатысты инвесторлардың қауіптенуіне байланысты мұнай котировкалары арзандады. Бұл жағдай жанар майға деген сұраныстың қалыпта келуіне кері әсерін тигізуі мүмкін. Мәселен, ақшта Калифорния штатында COVID-19 вирусын жұқтырғандар санының күрт өсуіне байланысты бизнесті енгізу шараларына қатаң тәртіп күшейтілді. Сонымен қатар шектеу шаралары Австралияда, Гонконгта және Филиппинде де қайта күшіне енді. Сондай-ақ сәрсенбі күні инвесторлар ОПЕК-тің министрлік мониторинг комитетінің отырысын күтуде. Тамыз айында ОПЕК елдері келісімінің келесі кезеңіне өтуге дайындалуда. Ол мұнай өндірісіндегі шектеулерді біртіндеп алып тастауды білдіреді. Ресей валютасының бағамы 5 теңге 83 теңге тұрақтады, ал Қытай валютасының бағамы 3 теңге артып 58 теңге 48 тиынды құрады. Сіздермен эфирде болған сауда алаңы бағдарламасы келесі кездескенше сау болыңыздар.